Өрік қауіпсіздігі және ақпараттық технологиялар негіздері бөлімі. Сабақ тақырыбы табиғи апаттар ауданындағы тұрғындардың әрекеті. Сабақ мақсаты табиғи апаттардың сипаттарымен, олардың мүмкін болатын салдарымен таныстыру. Табиғи апаттар, авариялар мен катастрофалар. Табиғи апат әдетте кенеттен болатын төтенше сипаттағы және қауіпті өмірді бұзатын кейде адам қазасына материалдық құндылықтардың қирауына алып келетін табиғи құбылыстар. Табиғи апаттардың көбі табиғи күшінің әсерінен туындайды. Оған адам әрекеті себепші болмайды. Оларға жер сілкінісі, су тасқыны, сел, көшкін, қар көшкіні, дауыл және тағы басқалар жатады. Әр табиғи апаттың туындау себебі қозғаушы күші, сипаты мен даму кезеңдері, өзгешеліктері мен қоршаған ортаға әсері әртүрлі болып келеді. Авария – технологиялық үдерістің бұзылуы, механизмдердің жабдықтар мен ғимараттардың зақымдалуы. Сұрапыл апат – тұрғындардың өмір сүру әрекетінің бұзылуына, оларды қаза болуына келетін немесе өмір мен денсаулығына қауіп төндіретін, сондай-ақ экономикалық және экологиялық залалдың туындауына әкелетін дүлей немесе әлеуметтік апат. Сұрапыл апат – аймақтық және ірі ауқымды төтенше жағдай туындайтын жойқын құбылыс. Өмір сүру ортасының қауіптері табиғи және жасанды деп екіге бөлінеді. Табиғи түрлеріне төмендегілер жатады. Метеорологиялық – боран, дауыл, циклон, құйын және тағы басқалар. Тектоникалық және теологиялық – өрт, жанартаулардың атқылауы, жер сілкінісі. Топологиялық – сел, көшкін, қар көшкінің жүруі. Ғарыштық – метеориттердің құлауы. Жасанды түрлеріне төмендегілер жатады. Көліктік – әуе, су, құрлық көліктерінің апаты. Өндірістік – радиациялық, механикалық, химиялық және термиялық. Спецификалық – бактериялық, эпидемиялық. Әлеуметтік – соғыс, лаңкестік акт, ашаршылық, маскүнемдік, нашақорлық. Жер сілкінісі кезінде тұрғындардың өзін өзі ұстау ережелері. Жер сілкінісінің пайда болуы қаупі немесе оның туындауын белгілері туралы хабарлама түскенде абыржымай, сабырлы, жедел әрекет ету қажет. Жер сілкінісінің пайда болуы қаупі туралы алдын ала айтылғанын жағдайда пәтерден шығар алдында жылыту құралдары мен газды пешті сөндіру керек. Балалар мен қарт адамдарды киіндіріп, қажетті заттарды, кішігірім азық-түлік, дәрі-дәрмек және құжаттарды алып далаға шығу қажет. Далаға шыққанда ғимараттар мен құрылыстардың жанынан тез алыс кету, алаң, саябақтар, кең көшелер, спорт алаңдары, құрылыс салынбаған жерлерге бару, қоғамдық тәртіпті сақтау керек. Көшкін және нөсер жауын. Су тасқының кезінде маңызды үйдегі газ, су, электр энергиясын айыру, жанып тұрған жылу пештерін сөндіру, үйдегі қымбат немесе маңызды заттарды жоғарғы этаждарға көшіру, бірінші қабаттағы үйлердің терезесі мен есіктерін тақтамен қағып тастау. Су тасқыны кезінде тұрғындардың өз-өзі ұстау ережелері. Су тасқыны туралы хабардар ету түрлі жағдайда байланысты. Мысалы, көктемде, жазда немесе күзде су тасқынының бір ай бұрын немесе одан да көп уақыт бұрын алдын ала болжауға болады. Ал жел, құма су тасқындарын бірнеше сағат бұрын, бір тәулік бұрын ғана болжауға болады. Су тасқынының қаупі ерте болжаған болса, өзен және су тасу ықтимал жерлерде гидротехникалық құрылыстар салу, халық пен жануарларды эвакуацияға дайындау, материалдық құндылықтарды шығару шаралары жүзеге асырылады. Орман өрттері. Орман өрттері құрғақ ауа райы мен жел кездерінде айтарлықтай үлкен территорияға таралып кетеді. Ыстық ауа райы кездерінде егер жауын шашын болмаса, ормандар құрғап, кез келген абайсыз жанған оттың әсерінен өрт тез таралып кетуі мүмкін. Ең өртке қауіпті орман өсімдіктеріне қарағайлы жапырақты ағаштар, қыналар, ит бүлдіргендер, аршалар тағы басқа жатады. Құрғақ құмды топырақты жерлердегі ағаштарға өрт
ең жиі әрі тез таралады, бірақ оларды өшіру оңайырақ келеді. Қалқан жапырақты ормандардағы түскен жапырақтар, бұталар және құрғақ шөптер қаупі өрт тудырады. Олар үлкен зардап шектіреді. Радиациялық ластану қаупі туындағанда тұрғындардың іс-әрекеті және тәртіп ережелері. Радиациялық қауіп туралы ақпарат алған кезде келесі қорғау шараларын қолданыңдар. Үй-жайдың ішіне шаң кірмейтіндей етіп, есік-терезелерді нықтап жабыңдар. Үй-жайда күн сайын кем дегенде 2 рет ылғалды тазарту жүргізіңіздер. Қажет болмаса сыртқа шықпаңыздар, есік-терезені ашпаңдар. Консервіленген сүт және радиоактивті ластануға ұшырамаған азық-түлікпен тамақтаныңыздар. Азық-түлікті пластикалық қапшықтарда сақтап, суды жабық ыдыстарда сақтаңыздар. Кіреберіс есіктерге жұмсақ перделер іліңдер. Есіктің алдына су құйылған ыдыс қойып, кіремше төсеңдер. Үйге тапсырма. Табиғи апаттар ауданындағы тұрғындардың әрекеті. 195-203 бет. Табиғи сұрапыл апат және аварияны сипаттап беріңіздер. Қандай өрт сөндіру құралдарын білесіңіздер? Табиғи апаттар кезіндегі мінез-құлық ережелері туралы айтыңыздар.